Балабақшалар жүргізушісі мен, Айбар. Балабақшада бүгін қызық шара өтеді. Әріптесіме сөз берейін. Рахмет, Айбар. Бүгін Көркем апай топ жетекшісін таңдауын өткізбекші. Бірінші кандидатын қарсы алыңыздар. Шымыр! Менің атым Жамал. Шымыр ойын жинақтап алам дегенше, ортаға келесі кандидатты шақырайық. Ерке! Құрметті балабақша оқушылары, менің атым Ерке. Мен топ жетекшісі болсам, ойын бөлмесіндегі ойыншықтарды алып тастаймын. Ойыншық болмаса, немен ойнаймыз? Ойыншық ойнайтын баласыңдар ма? Және мектепке дайындалу уақытын көбейтемін. Фу, қызық емес. Қызық емес болса өзің көр. Ал келесі бізде Барыс. Менің атым Барыс. Мен топ жетекшісі болсам, түскі ұйқы уақытын созамын. Сонда бәрінің ұйқысы қанып жүреді. Сосын ботқа, сорпа деген тамақтарды алып тастаймын. Сылақ. Сонда балалар нешеді? Жақсы көретін тәттілер болады. Торт, кәмпит, йогурт, балмұздақ. Келесі болып көпшіліктің сүйікті кандидаты шығады. Айбар! Менің атым Айбар. Егер мен жетекші болсам, ұйықтайтын төсектерді алып тастаймын. Олардың орнына робот пен динозаврлар төбелесетін ринг қоямын. Төсектер болмаса, балалар қайда ұйықтайды? Үйлерінде ұйықтасын. Балабақша ұйықбастары үшін емес. Рахмет. Қандай тамаша сөздер. Соңғы кандидатымыз Момын. Не айтқанын түсіндің бе? Ештеңе түсінген жоқпын, бірақ өте әсерлі айтты. Дауыстардың санауы аяқталды. Кім жеңгенін қазір анықталады. Топтың жетекшісі болады Момын. Жарайсың, Момын. Өте жақсы сөйледің. Сонымен, бүгінгі жаңалықтар аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, Айбар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.